Құрметті оқырман, сіздерге біздің кітапханаға жақында түсетін кітаптың анонсын ұсынамыз. Қазақта үйің жоқ болса күйің жоқ деген тамаша сөз бар. Бүгінгі күннің өзекті тақырыптарының біріне айналған, отбасы құрған әрбір адамның арманының бірі баспаналы болу. Қалай үй алсақ болар еді деп армандап, ой түбіне жете алмай жүрсіз бе? Баспаналы болу үшін тек қана ақша ғана болу керек пе? Санаңызға салмақ түсірген сансыз сұрақтардың жауабын мына кітаптан таба аласыз. Назарларыңызға белгілі ақын, жазушы, мотиватор Назила Сілямқызының «Үй сатып алу жолдары» атты кітабын ұсынамыз. Автор өзінің өмірлік тәжірибесімен бөлісе отырып, қандай қиындықтардан өткенін ашық айтады. Адамдардың үйсіз жүруі мен жақсы өмір сүруі үшін жеткілікті ақша таба алудың жолдарын үйретеді. Құрметті оқырман, егер үй алғыңыз келсе, қарыздан құтылғыңыз келсе, ақша заңын білгіңіз келсе, жалпы қиындықтардан құтылғыңыз келсе, «Үй алудың жолдары» атты кітабын оқыңыз.